Сәлем, достар! Мен бүгін анашыммен қыдыруға бара жатырмын. Балам, жақында сенің туған күнің болады. Нешеге толатыныңды білесің бе? Нешеге толасың? 5-ке. Иә? Мен 5-ке дейін санамақ білемін. О, керемет, кән, айтып берші маған. 1 деген бесік, шықты одан, шықтым одан өсіп. 2 деген елім, далам, тауым, көгім. 3 деген үміт, үміт артар жігіт. 5 деген бақыт, бағалайтын уақыт. Ана тілін арым бол, ұятым болып тұр бетте. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте.